Қайырлы күн көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдо аудармада әріптесім Самал Нұрым. Мемлекет басшысының Сингапурға сапары жалғасып жатыр. Бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев, Қазақстан және орта державалардың рөлі. Қауіпсіздікті, тұрақтылық пен орнықты дамытуды ілгерілету тақырыбында 46-шы Сингапур лекциясын оқыды. 1980 жылдардан бері Юсоф Исхак институты ұйымдастырып келе жатқан Сингапур дәрісі академиялық топтар, саясаткерлер, дипломаттар мен жас ғалымдар үшін мемлекеттер басшылары мен әлемдік деңгейдегі көрнекті саясаткерлердің ұстанымдарын тікелей тыңдауға мүмкіндік беретін алаң. Мұнда президент жаһандық қауіпсіздікті, тұрақтылық пен орнықты дамуды қамтамасыз ету ісіндегі орта державалардың атқаратын рөлі туралы ой пікірмен бөлісті. Атырау қаласында Соколок каналын тасқын су бұзып кетті. Жауапты мамандар барлық күшті сол жаққа жұмылдырды. Тілшіміз Нұрсұлтан Нұрсейіт тікелей байланысқа шықты. Нұрсұлтан, қайырлы күн, елді мекендерге қауіп бар ма? Тыңдап тұрмыз сізді. Армангүл, судың көптігімен бүгінгі желдің күшеуіне байланысты Соколок канал бойындағы бөгеттерді су бұзып кетті. Негізінде су бұзып өткен жер біз тұрған жерден 2 шақырым қашықта орналасқан, алайда қауіпті болуына байланысты біз көлікпен жете алмай тұрмыз. Қазір енді жағдайды осы жерден де байқауға болады. Желдің жылдамдығы 20 метр секундты құрап тұр. Ағыммен келген су мінекей бөгеттерге соғып жағаларды құлатып жатыр. Енді бұл Соколок каналы қалаға келген үлкен нөпір суды жайық өзен арқылы реттейтін негізгі элементтердің бірі болып табылады. Жалпы ұзындығы 32 шақырымды құрайды. Мына біз тұрған алғашқы бөгетті су бұзып өтті. Одан кейін тағы да екінші бөгет бар салынған. Енді жауапты мамандар барлық күшті осында жұмылдырып, жағаларды қайта бекітіп жатыр. Енді соңғы жағдайды осы қала әкімінің орынбасары Тілек Махуптан білейік. Тілек мырза, қазіргі жағдайды баяндап кетсеңіз, қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Қайырлы күн. Мына енді бүгін таңда өздеріңіз көріп отырсыздар, ауа райының қолайсызына байланысты мына соғылған бөгеттеріміздің топырағын су жей бастап жатыр. Сондықтан қосымша техникалар жұмылдырып, осы жерде 30 техниканың арнаулы техника жұмыс жасап жатыр. Қосымша бөгеттер салынып, енді қала маңына судан бұрып басқа арналарға бұру жұмыстар жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Жақсы, сұхбатыңызға рахмет. Енді бұл жерде учаскелерде тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылды. Барлық күш осы жерге жұмылдырылған. Енді жаңағына тағы да бір ақпар келіп түсті. Атырау Индір бағытында қатынайтын жолдың Атырауға кіре берісі жабылды. Сонымен қатар осы Атырау Орал тас жолының 71-ші шақырымы мен Махамбет ауданына қарасты Сарайшық ауылының тұсы да қатынас үзілді. Себебі жолдар жырылып жіберген. Армангүл, рахмет ақпаратыңызға, Нұрсұлтан. Петропавлда тасқыннан зардап шеккен 30-дан астам отбасыға пәтер табысталды. Жаңа баспанаға ие болған тұрғындарды облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов құттықтады. Қазір Солнечный 2 кентінде 500 үй салынып жатыр. Одан бөлек 500 пәтер сатып алу жоспарланып отыр. Облыста 4000-ға жуық үйді су басқан болатын. Бағалау қорытындысына сәйкес олардың 28% тұруға жарамсыз деп танылды. Келіншекке жұмысқа, сосын бала шағаны садик, полиция бәрі жанымызда. Сол осы районды өзіміз таңдап, квадратурасымен бірге сай келіп. Батыс Қазақстан облысы Бөкей Ордасы ауданында Хан Ордасы ауылына дейінгі кіреберіс жолды жөндеу басталды. Ал құрылысы 5 жылға созылған республикалық маңызы бар Өнегей Бесен Сайхын РФ шекарасы күре жолының күрделі жөнделуі биыл аяқталмақ. Тұңғыштар мекен аталып кеткен Хан Ордасы ауылы Оралдан 550 шақырым жерде орналасқан. Онда Қазақстанның қасиетті киелі жерлері тізіміне енген, мемлекеттік қорғауға алынған Батыс Қазақстан облыстық тарихи мәдени музей қорығы бар. Бұл жолдың халықтың әлеуметтік жағдайын көтерумен қатар туризм саласын дамыту үшін де маңызы зор. Жалпы биыл өңірде 600 шақырым жол салынады. Бұл іске қазынадан 114 миллиард теңге қаржы жұмсалмақ. Көптен бері жоспарланған орташа жөндеу жұмыстарының сараптама қорытындысы шығып, жоба құны 1,9 миллиард теңгені құрайды. Бүгінгі күні мердігер мекеме анықталып, жұмыстарын бастап жатыр. Жоспар бойынша 2024 жылдың аяғына дейін күрделі жөндеу жұмыстары аяқталып, жолдар толықтай қолданысқа берілетін болады. Түркістан облысында жүк көлігімен келін әкеліп, кортеж ұйымдастырғандар жауапқа тартылды.
Қазығырт ауданының тұрғындары түнгі 12-ден асқанда жүк көліктерінің нөмірін алып тастап, арнайы жарық шамдар мен ауыл көшелерімен қатарласып жүрген. Оның ішінде Volvo жүргізушісі авариялық жағдай туғызып, бағдаршамның тыйым салынған сигналына қарамай өткен. Сондай-ақ жол белгілері талаптарын сақтамай, өрескел бұзған. Мұны байқап қалған полицейлер кортежді бірден тоқтатып, айыптұраққа жеткізді. Жүргізушілерге қатысты әкімшілік хаттамалар толтырылып, айыппұл салды. Өзбекстан АИ-91 және АИ-92 маркалы бензинді өндіруді қолға алмақ. Елдегі жанармай шығаратын негізгі кәсіпорының бірі Бұхара мұнай өңдеу зауыты келесі жылдан бастап АИ-80 бензинін өндіруді мүлдем тоқтатады. Бұл туралы Өзбек мұнай-газ компаниясының өкілдері хабарлады. Ол үшін француздық Аксенс және Қытайдың CNPC компанияларымен келісім басталған. Негізгі жобалау жұмыстары 42-ке дейін аяқталу керек, ал қараша айында АИ-80-нің орнына АИ-91 мен АИ-92 маркалы бензин өндірісін бастау жоспарланған. Бүгінде Бұхара мұнай өңдеу зауытында өнімнің 85% АИ-80, қалған 15% ғана жоғары сапалы бензинді құрайды. Айта кетейік, өткен жылдың соңында ел президенті Шавкат Мирзиёев 2025 жылдан бастап төмен маркалы бензиннен бас тарту мәселесін жедел шешуді үкіметке тапсырған болатын. Ақтауда Каспи жыл су арнасы мемлекеті коммуналдық мекемесі тұрғындардан негізсіз төлемдер алып келген. Маңғыстау облыстық прокуратурасы тарапынан жүргізілген тексерудің нәтижесінде коммуналдық мекеменің жылумен жабдықтау қызметтері үшін төлемдерді негізсіз есептегені анықталып отыр. Яғни олар қызмет көрсетілмеген күндер үшін де халықтан қаражат алып отырған. Құзырлы органның қадағалау актісінен кейін 34 миллион теңге 11 мыңнан астам тұрғынның дербес шотына қайтарылатын болды. Жамбыл облысында құрылысына 300 миллион теңге қаржы жұмсалған спорт кешені әлі күнге аяқталар емес. Жуалы ауданы орталығындағы жастарға арналған нысан 2 жыл бұрын бітуі тиіс болған. Алайда спорт сарайының құрылысы тоқтап, қазір қараусыз қалған. Қоршауы құлап, қақпасы қирағандықтан жарық сымдарда қолды болды. Тұрғындардың айтуынша, мердігерге құрылысты аяқтауға қаржы жетпеген, тұрғындар қыруар ақша жобаға жетпей қалуы мүмкін емес дейді. Өйткені сметалық жоба жасалғанда құрылыс заттарының бағасы алдын ала есептелетінін айтады. Сараптамадан өткенге де алдағы бір 3 жыл құн қымбаттайды, өсет деген бір бағамдармен өлшеніп беріледі. 8 ба, 10 ба тура сондай спорт кешен бірдей жұмысын бастаған етін. Бірақтан тура осы тұрып қалды. Бұл жерде тап-таза лоббизм жатыр. Әкімдік мердігер құрылысқа бөлінген қаржының 270 миллион теңгесін игеріп, тастап кеткенін растады. Қосымша қаржы ретінде 70 миллион теңге сұраған, ақша аударылмаған соң нысанда аяқтамайды. Іс сотқа жетіп компания жеңілген, мердігер 40 миллион теңгеге жуық қаржы төлеуге міндеттелген. Жобаны әрі қарай өзге компания жалғастырмақ. Жаңа мердігер ешқандай қаржы берілген жоқ. Ол өз мердігер өз қаржы есебіне жасап беріп отыр. Толық аяқтағаннан кейін біз төлеп беретін боламыз. Осы 42 айының ортасында бұл мердігер толық аяқтап береді. Қарағанды облысы Талда ауылының оқушылары биылғы оқу жылын апатты мектепте аяқтады. Білім ордасы қазір темір құрсаулардың көмегімен ғана тұр. Оған да біраз жыл өткендіктен қабырғасы қақырап, іргетасы сөгілген. Ал жаңа мектеп құрылысы біраз уақыттан бері тоқтап қалған. Оған не себеп? Өңірдегі тілшіміз Жандос Бақтұлы анықтап көрді. Айгерім Бағдатқызы екі баланың анасы, ұлдары осы мектепте білім алады. Өзі де осы жерде жұмыс істейді. Күнде қабырғасы қираған мектепке балаларымды жетектеп келіп, үйге қайтқанша үреймен отырамын дейді ол. Міне біз мектепке баламызды әкелеміз, кейде кіреберісте, топтарында, сыныптарында байқаймыз. Жарықтарда кейде төбеден түсіп атадан үстіңгі этаждағы қабаттағы балалар жүгірген кезде, астыңғы қабатқа топырақтар анау қабырғаның арасынан құлап түсіп атады. Сол кезде қорқыныш пайда болады. Ай, мына мектебіміз тезірек салынса екен, тезірек бітсе екен, сол жерде барып ары қарай жалғастырса екен білімдерін деген ой туындайды. 30 жылдан астам уақыт бұрын салынған мектеп құрылысы 2005 жылы сыр берген. Сол кезде қауіпсіздік үшін айналдыра темір құрсаулармен қаптаған. Ал 2021 жылы тіпті 70%-ға апатты деген техникалық қорытынды шыққан. Қауіп бар. Қорқамыз. Жаңағындай күрделі опырылып жатқан жаңағы фундаментті көрген кезде, қабырғалар жарылған кезде, сырттан кіріп келе жатқанда қабырғалардың жарылып бөліп тұрған жерлерін көрген кезде әрине қорқынышты. Жылдың соңында міндетті түрде жөндеу жұмыстарын ағымдағы жүргізіп отырамыз.
Ескі мектеп бұзылып, жаңа мектеп салынуы тиіс болған, тіпті жерде беріліп, құрылыс басталған болатын. Бұл талдауында салынып жатқан жаңа мектептің құрылысы негізі былтыр аяқталуы керек еді, бірақ тұралап қалған. 200 балаға шақталған қос қабатты білім ошағының жұмыстары жыл соңына дейін аяқталуы тиіс. 2021 жылы бастау алған мектеп құрылысы әлі жалғасуда. Іргетасының сапасыз қалануына байланысты орта жолдан тоқтаған. 23 жылы аяқталу керек болатын, кішкене тоқтан қырап қалды да. Енді мен биылғы жылы жұмыс қайтадан жанданып, өздеріңіз көргенде жұмыста жасалып отыр. Фундаменті салынуы кішкене отырып, жаңа жердің бедері не байланысты кішкене тоқтаулар болды. Жаңа мектептің құрылысына 1 миллиардтан аса қаражат бөлінген. Оқушылар жаңа ғимаратта 2025 жылы ғана білім ала алады. Оған дейін ескі білім ошағында амалдауға тура келеді. Жандос Бақытұлы, Бекзат Сәбейтұлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Қарағанды облысынан. Қызылордада алғаш рет сыр жастары бағдарламасы аясында 60 пәтерлі тұрғын үй пайдалануға берілді. Игі жобаға 10 санат бойынша түрлі салада еңбек етіп жүрген аймақ жастары қатысып, 60 жас жанұя қоныс тойын тойлады. Өңір жастарын тұрғын үймен қамтамасыз ету бағытында облыс әкімдігі мен Отбасы банк бірлесіп сыр жастары бағдарламасын жүзеге асырып отыр. Оған 1,7 миллиард теңге қаржы қаралып, биыл 100 жас отбасы игілігін көрмек. Соның алғашқы тілегі бүгін жаңа қонысқа ие болып, қуанышқа бөленді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл деген дана сөз бар. Өз кезегінде бағдарламаны бірлесіп жүзеге асыру үшін Отбасы банк акционерлік қоғамы 500 миллион теңге қаржы бөлді. Бүгінгі қоныстой осы бірлескен жұмыстарымыздың нәтижесі. Жеңілдетілген несемен баспан алуға 35 жасқа дейінгі 10 санат бойынша түрлі салада еңбек етіп жүрген азаматтар қатысып, арнайы комиссиямен 100 жас отбасы іріктелді. Осы кезге дейін түрлі мемлекеттік бағдарламалардан тыс қалып жүрген журналистер игі жобаға енгізіліп, баспаналы болды. Бүгін аймақ жастары үшін айтулы күн деп есептеймін. Бұл бағдарламаның басты ерекшелігі бұған дейін санаттардан сызылып келген қалам ұстаған қауым тұңғыш рет осы бағдарламаның шарапатын сезінуде. Бұдан бөлек әр салада жемісті жұмыс атқарып жүрген өзге де саланың өкілдері қуанышқа кенеліп жатыр. Жаңа тұрғын үйді жас отбасылар 10% жарнасын төлеп, 19 жыл мерзімге 5% несиемен алып отыр. Жалпы сыр жастары бағдарламасына барлығы 800-ге жуық өтінім түскен, яғни игі бастама әлде жалғасын табатын болады. Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда. Әзірге осы, келесі ақпарат топтамасы 20:00-де эфирде жүздескенше, әрі қарай әдеттегідей ауа райы мәліметі. Армысыз ардақтағайын, студияда Мөлдір Әбдірейм, назарларыңызға 25 мамыр сенбіге арнаған аурай болжамын ұсынамын. Петропавл мен Қостанайда күн ала бұлтты, күндіз 12-14, түнде 1-3 градус жылы болады. Көкшетау мен Павлодарда жауын жауады. Сынап бағанасы Көкшетауда күндіз +9, түнде +3 градусты, Павлодарда күндіз 12, түнде 7 градус жылыны көрсетеді. Қарағанды мен Жезқазғанда күн жаңбырлы, күндіз 0-11-12, түнде 4-7 градус жоғары. Семей мен Өскеменде өткінші жауын жауат, ауа температурасы түнде 11-12, күндіз 20 градусқа көтеріледі. Ал батыста күн ашық, Оралда күндіз +24, түнде +5, Атырауда күндіз 22, түнде 11 градус жылы болады. Термометр бағаны Ақтөбеде күндіз 18, түнде 2, Ақтауда күндіз 24, түнде 16 градус жылыны көрсетеді. Оңтүстікке қарай ойысақ, Талдықорған мен Қонаевта жауын шашын, күндіз +23, түнде +15, +16. Қызылорда мен Түркістанда күн ашық, Қызылордада күндіз 20, түнде 12, Түркістанда күндіз 26, түнде 15 градус жылы болады. Таразда өткінші жаңбыр жауат, ауа температурасы түнде 14, күндіз 23 градусқа көтеріледі. Мегапостерге тоқталсақ, Шымкентте күн ала бұлттанады, күндіз +25, түнде +16. Алматыда жаңбыр жауат, күндіз 0-21, түнде 16 градус жоғары болады. Астанада қар араласа жауын жауып, ауа температурасы күрт төмендеуі мүмкін дейді синоптиктер. Сынап бағанасы күндіз +7, түнде +3 градусты көрсетеді. Назарларыңызға рахмет. Ұлттық арна қосулы болсын.